Экс, бүгін жаңа жоба шықты. Telegram бот арқылы біз табыс табатын боламыз. Хайп проект Telegram ботта. Яғни сіз өзіңіз қалтаңызға ақшаны салып, табыс табатын боласыздар. Бұл жаққа 20 доллар құю керек, и 20 доллардың арқасында сіз күнделікті 3,92 доллар алып отыратын боласыздар. Начать количество оценку деп басып, күнделікті дивидендіңізді алып отыруға болады. Ең бірінші 20 долларды бізге бірақ та құю керек. Ол үшін «Дом» деген бөлімге өтеміз, «Перезарядка», мына жақта сеть ті таңдайсыздар да, және осы адрес кошелек қа ақшаны жібересіздер. Одан кейін сіздер количество оценка кіресіздер де, мына күнделікті дивиденд алып отырасыздар және бұл жақтан бірден күнделікті ақшаңызды шығарып отыруға болады. Ол үшін «Дом» деген бөлімге өтеміз, «Отзывать», және де мына жаққа логин, паролін ойлап табамыз, оны қайталаймыз, пароль безопасности то же самое, яғни одан кейін TRC USDT 20-ға өзіміз адрес кошелёг імізді қоямыз мына жерге, и одан кейін мына 3,92 долларды мына жаққа жазамыз, пароль безопасности, бағана ойлап тапқан пароль безопасности ол жаққа енгіземіз и «Поддержать» деген түймені басамыз. Соның арқасында біз табысымызды алатын боламыз, күнделікті табысымызды осы жақтан алып отыратын боламыз.